Ол ұйықтап жатыр ма? Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Кеше жаңбыр жауған, бүгін күн ашық, тал түс. Бірінші сыныпта оқитын Сұлтан мен Нұртан мектептен қайтып келе жатты. Жер кеуіп қалған. Жолдың әр жерінде ойдым-ойдым су кездеседі. Бір кезде Нұртан шалшық суда жатқан жалғыз резеңке етікті байқады. Біреуден түсіп қалған ба, деп ойлады ол. Теуіп көріп еді, түк қозғалмайды. Бір жерінен ұстап тартайын десе, қолы былғанады. Құрсыншы, деді. Етікті қорқ еткізіп, ортан белінен бір басып қалды. Сұлтан қарсы алдында аузы аңқиып қарап тұрған. Оның бет аузына, үсті басына лай батпақ шашырап кетті. Сөйтсе, етіктің іші жаңбырдың суы мен балшыққа толып қалған екен ғой. «Өй, мұның не?» деп Сұлтан айғайлап жіберді. Нұртан досының түріне қарап әбден күлді. «Кешір, мен әдейі істеген жоқпын». Сұлтан жылауға шақ қалды. «Кет бар, енді жаныма жолама, күледі өзі. Енді күлмей жылаймын ба? Бір жолға кешірші». Сұлтан көше жиегіндегі құдықтан су ағызып, бетін жуды. Сосын ашумен аяғын тез-тез басып жүріп кетті. Нұртан оған ілесе алмады. Кешкілік Нұртан бірге ойнау үшін досының үйіне келді. Есігін тартып көріп еді, іштен ілулі екен. Ол «Сұлтан, Сұлтан!» деп айғайлады. Тысыр еткен түк дыбыс жоқ. Бір кезде ішкі жақтан «Мен ұйықтап жатырмын» деген дауыс шықты. Нұртан ойланып қалды. Өзі ұйықтап жатырмын дейді. Дауыс Сұлтандікі сияқты. Сонда қалай болғаны? Әлсейет Ақпанбет: «Балалар, сендер Сұлтанның орнында болсаңдар, Нұртанды кешірер ме едіңдер?»